14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Қазақ тілін біртіндеп, латын әліпбиіне көшіру жұмыстарын бастауымыз керек. Біз бұл мәселеге неғұрлым дәйектілік қажеттігін терең түсініп, байыппен қарап келеміз. Және оған кірісуге тәуелсіздік алғаннан бері мұқият дайындалдық. Латыншаға көшудің терең логикасы бар. Бұл қазіргі заманғы технологиялық ортаның, коммуникацияның сондай-ақ 21-ші ғасырдағы ғылыми және білім беру процестерінің ерекшеліктеріне байланысты. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев. Қазақ жерін жайлаған көне ғұн, сақ тайпалары біздің заманымыздан бұрынғы 5-ші, 4-ші ғасырларда пайдаланылған көне есік жазуы сол тайпаларға тән мәдениеттің тарихи мұрагерлері. Қазақ халқының негізін құраушы Үйсін, Қаңлы, Қыпшақсынды тағы басқа тайпалардың ең көне жазуы болып саналады. Көне замандағы қазақ ру тайпаларының түркі дүниесіне ортақ. Орхон Енисей Талас ескерткіштеріне негіз болған руна жазуы 5-ші, 12-ші ғасырларда пайдаланылған. Кейін көне ұйғыр жазуы қолданыста болған. Қазақ тілінің тарихында әліпби жүйесі бірнеше тарихи кезеңдерді басынан өткізіп, ұлттық әліпби деңгейіне жеткен. Бірнеше ғасыр бойы қазақ халқы араб графикасына негізделген әліпби жүйесін пайдаланып келген. 1929-40 жылдар аралығында латын графикасына негізделген әліпбиді жазу жүйесіне енгізіп, 1940 жылдан бері кирилл графикасы әліпбиін қолданып келеді. 40 жылдардан бері осы уақытта дейін кириллицаны пайдаланып келе жатырмыз. Ал енді қазір мінекей күн тәртібінде қойылып отырған мәселе, ол елбасымыздың 2050 жылдарға дейінгі бағдарламасында анық айтылған 2025 жылдары біз латын қарпіне көшуіміз туралы айтылған болатын. Ал енді қазір сол мәселені тездету туралы мәселе көтеріліп жатыр. Оған дайындық, сол әліпбидің негізін халыққа ұсыну, оны халықтың талқылауынан өткізу, оған методикалық әдістемелік түрлі дайындықтары туралы мәселелер қазір қозғалып жатыр, дайындалып жатыр. Президенттің болашаққа бағдар рухани жаңғыру деген мақаласында осы мәселе айтылды. Ол мақаланың өзінің орны ерекше болатын болса, осының ішінде ең сүбелі мәселен, ең ұлы жоба келешекте болатын сықасатын халқымыздың басындағы тағдыр шешті мәселе осы әліпби, яғни латын әліппиіне қайта оралу деп есептеймін. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев латын жазуына көшудің терең тарихи қисыны бар. Олар қазіргі технологиялық ортаның, қазіргі дүниежүзіндегі коммуникацияның 21-ші ғасырдағы ғылым мен білімнің ерекшеліктері деп жазды. Айтқандай, латын графикасының технологиялық аспектіде, білім мен ғылым саласында, мәдени индустрияда жаппай басымдылығына қазіргі таңда ешкім күмән келтірмейді. Мен 2012 жылы 90 айында жария еткен Қазақстан 2050 стратегиясында 2025 жылдан бастап латын әліпбиіне көшуге кірісуіміз керек деген мәлімдедім. Бұл сол кезден барлық салаларда біз латын қарпіне көшуді бастаймыз деген сөз. Яғни 2025 жылға қарай іс қағаздарын, мерзімді баспасөзді, оқулықтарды бәрінде латын әліпбиімен басып шығара бастауымыз тиіс. Ол кезеңді таяп қалды. Сондықтан біз уақыт ұттырмай бұл жұмысты осы бастан қолға алуымыз керек. Біз осынау ауқымды жұмыстарды бастауға қажетті дайындық жұмыстарына қазірден кірісеміз. Үкімет қазақ тілін латын әліпбиіне көшірудің нақты кестесін жасауы керек. Алдағы 2 жылда ұйымдастыру және әдістемелік жұмыстар жүргізілуге тиіс. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев. Бүгінгі таңдаудың жөні де реті де бөлек. Яғни басты мәселе тарихи контекстке байланысты болмақ. Модандық кездегі латын қарпіне өтумен қазіргі күні жаңа заманға, жаңа дәулетке деген ұмтылыстан серпілісте туындаған латын қарпіне көшудің жөн жосығы да, табиғаты да, тәсіл тәмсілі де бөлек. Біз білеміз 29 жылдан 39 жылға дейін, 40 жылға дейін, 39 жылды қосылып, осы латын графикасында Қазақстанда жұмыс істелді. Бірақ ол бірінші рет енуменен бүгінгі қазір алдыға қойып отқан мақсат мүлде ұқсамайды. Кеңес өкіметі күш алған сайын қазақ халқын өзінің жадынан айыру мақсаты тұрды. Сонда көзімнің анық жеткені
бұл бекерден бекер ауысқан жоқ 29 жылы. Яғни қазақ халқының ішінде кәдімгідей ұлтын сүйетін мықты алаштың арыстары бар екеніне көз жетті. Солардың жазғандарынан, солардың ұлт туралы керемет кемел ойларынан келешек жастарды адастыру үшін, жалпы көпшілікті адастыру үшін әдейі енгізілген дүние. Қазіргі біздің латыншаға ораламыз деп отқан мақсатымыз бұнан. Ол кездегі биліктің басында отырғандардың латыншаны кіргізудегі мақсаты қарама-қарсы екі бөлім. Бүгінде латын жазуына көшудің бірнеше себептері бар. Біздің елімізде нақты міндеттер айқындалып қойды. Атап айтқанда, латын графикасына көшудің түпкі мақсаты ұлттық әрі түркілік бірегейлікті қалыптастыру, қазақ тілін әлемдік ақпарат кеңістігіне енгізу, әрі мемлекеттік тіл мәртебесін нығайту, қазақ тілінің әлеуетін арттыру, оның иммунитетін күшейту, қалпына келтіру мен осы заманға бейімдеу. Ол латында біздің ата-бабамыздың есімес әліпбі емес. Латынға біз еріксіз мынау өркениеттік заманға бірге аяғымызды алып тұру үшін, содан кейін мынау бұрынғы ескі жүйелерден кету үшін жасалып отырған қадам ғой. Және де біздің ескі жүйе дегенде мынау кириллицамыз, бұл орысында кириллицасы емес өзі. Орыстың кириллицасында 31 деме символ. Бізде 42. Бұндай кириллица жоқ дүниежүзінде. Бұндай кириллицамен біз ешқайда бара алмаймыз. Ешқандай мынау ақпараттық технология кіруіміз өте қиын. Қиын тіпті мүмкін емес. Енді тек қана бір халық үшін 42 әріптен тұратын кириллицаға қалай басқа халық бейімделеді? Латын әліпбиіне көшу үлкен стратегиялық маңызға ие. Әлемдегі ең дамыған ғылыми және әдеби туындылар осы қаріптермен жазылатындықтан жаһандық өркениетке жақындауға зор ықпал етеді. Осы пайымды зиялы ғалым өкілдері де қуаттап отыр. Бұған өтудің артықшылығы туралы айтатын болсақ, біздің көптеген елдерде, көршілерімізде, мысалы Өзбекстанда, Түркменстанда, Әзірбайжанда осы елдердің бәрі латын харпіне көшті. Біз енді 2025 жылы көшеміз деп басында осындай мәселе көтергенбіз. Енді қазір былай қарап отырсақ, дүние жүзіндегі мекендеген азғантай қазақ үш түрлі әліпбиді пайдаланады. Қытайда тұратын бауырларымыз баяғы төте жазумен жазады. Түркияда, Еуропада тұратын бауырларымыз латын әрпімен жазады. Біздер кириллицамен жазамыз. Сонда біздің латын әрпіне өтуіміз кейбіреулердің айтып жүргендей біреулерге зиян салу, не болмаса біреулердің бақшасына түсіп кету емес. Бұл өзіміздің өмірлік қажеттілігіміз болып отыр. Бұл дамыған дүние жүзіндегі елдердің сапына қосылу үшін де қажет бізге. Дүниенің қазір 60-тан астам мемлекеті латын қарпының негізінде жазу сызуларын жүргізеді. Осымен қатар бүгінгі мына өміріміздегі кең өріс алып келе жатқан компьютер бұл да латын әріптерімен жазылады көп жағдайда. Мінекей сонымен енді біз мінекей осы қадамға жақындап келіп отырмыз. 1929-1940 жылдары қазақ зиялылары өз ойларын қағаз бетіне латын қарпінде түсіргенін білеміз. Алайда Совет үкіметі 1939 жылы қысыммен кириллицаға көшірді. 91 жылы түбі бір түркі жұрты латынға көшу мәселесін қайта қозғап, осы екпінмен Әзірбайжан, Өзбек, Түркменстан латынға өтіп кетіп, қазақ, қырғыз, татар, башқұрт қалып қойған еді. Көне Орхан Енисей жазбаларын есептемегенде осыған дейін үш әліпбиді ауыстырған қазаққа сол олқылықтың орнын толтырар кез келген сынды. Қазір көшу кезіндегі бірінші түсінік менің ойымша түркі халықтарымен жақындасу. Былайша айтқанда интеграция экономикалық бола ма, саяси бола ма, дипломатиялық бола ма. Түркі халықтары өзара бірігетін болса, бір-бірімізді жақсы түсінетін болсақ, мүмкін бір-бірімізге қорғаныш болатын шығармыз, бір-бірімізге қорған болатын шығармыз. Қазақ даласында латын графикасы ұзақ өмір сүре алған жоқ. Кеңес үкіметі өз билігін бірегейлендіру мақсатында ірілі ұсақты ұлттардың жазуын кириллицаға ауыстырып жібереді. Әліпби ауыстырудың аса жылдам орындалғаны да мәлім. Соның салдарынан Ахмет Байтұрсынұлы қалыптастырған үндестік заңы да төл дыбыстарды таңбалаған латын қаріптері де ескерусіз қалады. Қалай таңбаланса, солай сөйлейтін, сырттан енген сөздерді ұлттық фонемаға бейімдемей, еш өзгеріссіз жазатын жаңа емле қалыптасты. Ғалымдардың пікірінше латын қарпін қолдану алдымен осындай олқылықтардан арылтады.
кирилл қарпының қолданылуымен 70 жыл бойы қазақ тілінде саналап келген өзге дыбыстар өз-өзінен жоғалады да қазақ тілі табиғи қалпын табады. Қазіргі біздің 42 әріп өзіміздің қазақ тілінде бар дыбыстарды қажет емес. 42 әріптің барлығы ол енді ғалымдардың да ғалым ғана емес, бұл енді кез келген саналы оқыған адамның пікірі. 42 әріп бізге керек емес. Орыстың 30 әріптің үстіне 9 әріпті қосып, бізге 42 әріпті бастауыштан бастап балаға оқыту, бұның барлығы түкке де керек емес нәрсе. Сондықтан өзіміздің тілімізде бар дыбыстарды ғана таңбалайтын әріпті латын әріпімен берсек, бұның қай жағынан болмасын бізге ұтарымыз көп болады. Латыншаның түркі әлемімен жақындастыратыны сөзсіз. Алайда латын әліпбиін ауысуда сыншыларды алаңдататын басты мәселелердің бірі кирилл әріптерімен басылған кітаптарды, туындылар мен ғылыми еңбектерді қайда бастыру мәселесі болып отыр. Латынға өткен кезде бізде бір әңгімелер шығып жүр. Өткен мұрамызды қайтеміз. Латынға өтіп кетсек, мұралар қайда қалады? Қазіргі кезде ұмытпауымыз керек біз. Біз ақпараттық технология замандамыз. Программалар бар, жүйелер бар. Біз бұрынғы кириллица жүйесінен латынға аудару жүйені жасай алатын бізде мамандар бар. Олар жасалып та жатыр. Жаһандану заманында ғылым желден жылдам, ал уақыт көшінен қалмау қай елдің болмасын алдында тұрған басты міндеті. Осы тұрғыда латын әліпбиін енгізу тәуелсіз Қазақстанның бағындырған кезекті шыңы болмақ. Тіл мамандарының айтуынша, бұл мәселеге атүсті қарауға болмайды. Себебі оның өзіндік қиыншылықтары да болуы мүмкін. Ал енді осыған көшетін кезде біздің алдымызда қандай қиындықтар болуы мүмкін деген бағана сұрақ тұрады. Бұл сұрақтың аясында мен мынандай бір бес нәрсені көрсеткім келеді. Біріншісі бағана қаржылық экономикалық шығындар, бұл да бір қиындықтың бір түрі болып табылады. Екіншіден психологиялық қиындықтар болуы мүмкін. Қазір осы әліпбиге үйреніп қалғаннан енді келесі жаңа бір әліпбиге көшетін кезде әрине бұл болады. Әсіресе соның бірі бағана алдыңғы буын ата-аналар мен баланың арасында болуы мүмкін. Үшінші бір қиындықтар, бұл әліпби ауыстыру тек қана әріптерді ауыстыру емес, бұл емле ережелердің бәріне жаңадан бір үлкен өзгерістер әкелу. Осы емле ережелерді дайындау кезінде кедергілер болуы мүмкін. Мысалы, біз қазір кезде санамызда қалыптасып қалған анау сырттан келген терминдердің бәрін орыс әліпбиінің бағана заңдылықтарына сай қабылдап отырмыз. Енді мысалы педагогика, физика, осында көптеген терминдер бар, біздің санамызда бұл қалыптанып қалды. Енді соны өзіміздің тіліміздің төл заңдылықтарына сәйкестендіру кезінде қайшылықтар, қайшылық көзқарастар туындауы мүмкін. Бұл да бір қиындықтың бір түрі. Келесі бір қиындық әліпби таңдау кезіндегі ұрымтал тұстар. Ұрымтал тұстар дегеніміз, біз қазір әліпбиді жалпы көз алдымызға елестетіп отырмыз, ал бірақ ол тәжірибеде сыналған жоқ. Міне осындай бір ұрымтал тұстарды жіберіп алмау. Латын әліпбиіне көшу біраз уақытты керек ететін шаруа. Материалдық шығыны да аз бола қоймас. Соның барлығының орнын толтыратын келер ұрпақ білімі терең, санасы ашық, отанын сүйетін азамат болып өсіп, өткенің мен бүгінің рухы биік жастың зердесінде жеміс береді. Ал енді оны жалпы жаңағы мен айтқандай бүткіл әлемдік ақпараттық кеңістікке шығуменен және түркітектес халықтармен еркін ақпарат алмасып, сөйлесіп, ұғынысып, үйлесімдікке келумен салыстырған кезде жаңағыдай кемшілік аса қиыншылық тудырмайды ғой деп ойлаймын. Адам баласы өзі бір қиыншылықтан шығу үшін айталық ауру жағдайға душар болады, солай ма? Сонда ол кәдімгі өзінің еркіменен ота жасатады ғой енді. Еркімен ота жасатқан кезде сол кеселден, сол аурудан құтылу үшін жасалады. Бірақ қиыншылықты бастан кешеді жазылу үшін. Яғни бізде сол сияқты сондай қиыншылыққа барып, соны жеңуіміз керек. Сонда ғана біздің келешегіміз ашылады. Латын әліпбиіне көшу оқулықтан бастап, басылымдар қағазының бәріндегі әріптерді алмастыра салу деген сөз емес. Көптеген ғылыми сараптамалар жүргізіп, еліміздің гуманитарлық, тіл білімі, философия институттары бірігіп, Өзбекстан, Әзербайжан секілді басқа да елдердің тәжірибесін зерделеп, әдістемелер жасалуы керек. Осыған орай, латын әліпбиіне көшу жөніндегі арнайы жұмыс тобы құрылған. Байтұрсынов атындағы
тіл білімі институты, ғылыми зерттеу институты. Осы мәселелермен ақтылай шоғылданып жатыр. Қазір алфавиттің нұсқаларының, әліпбидің нұсқаларының бірнеше нұсқалары дайындалып, солық талқылау үстінде. Сөйтіп осының нәтижесінде біздің ойымыз сондай қазақтың өзінің ерекшелігіне сай келетін жаңа әріптер, жаңа әліпби өмірге келеді деген ойдамыз. Кемел келешек ел ертең үшін елбасы көтерген бұл бастаманың маңызы зор. Қазақ тілі өрісінің кеңеюі латын әліпбиіне көшуден басталары хақ. Мәселенің мән-жайын меңгеріп, байыбына барған қай маманның да ойы осыған тоғысады.